Сәлем достар, сіздермен Нұр Сезім. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай дәмді әрі жұмсақ, оңай дайындалатын вергунойдың рецептін ұсынамын. Не болмаса бізде хворост деп те атайды екен, бірақ хворостқа қарағанда кішкене қалыңдау және жұмсақ болып шығады. Видеоны соңына дейін қараңыздар және каналыма тіркеліп алыңыздар. Алдымен жұмыртқаға шым-шым тұз және қантты қосып, венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Ешқандай да миксерді қолданудың қажеті жоқ. Бізге тек массалар біріксе ғана жеткілікті. Кейін осыған бөлме температурасында тұрған айранды қосамыз. Кез келген майлылықтағы айранды қоса берсеңіздер болады. Және осылай барлығын біріктіріп араластырып аламыз. Бір шай қасық ас содасын қосып, тағы да араластырамыз және еріген сары майды да қосып, барлық масса біріккенге дейін араластырамыз. Және соңында електен өткізілген ұнды 2-3 бөлікпен қоса отырып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Ұнды бірден салып жібермеңіздер, осылай аз-аздан қосып, және қоюлана бастағанда қолымызбен қамыр илейтін боламыз. Ұнды бұдан артық қосып жіберудің қажеті жоқ, себебі бізге жұмсақ қамыр болу керек. Сол кезде біздің вергунойларымыз өте жұмсақ әрі әдемі болып піседі. Осылай аз ғана қолға жабысатын жұмсақ қамыр илеп аламыз. Кейін осының бетін жауып, жарты сағатқа тындырып қоямыз. Тынып тұрған қамырды пайдалана берсек болады. 1-2 бөлікке бөліп, домалақ формаға келтіреміз және әрқайсысын жеке-жеке жайып шығатын боламыз. Менің каналымнан бұдан бөлек ұнды өнімдердің, көптеген тәттілердің, сондай-ақ оңай әрі тез жасалатын пирогтар мен торттардың рецептін таба аласыздар. Описание бөлімінде ссылкасын қалдыратын боламын, кіріп қарап көріңіздер. Әрі қарай видеода көрсетілгендей әр бөлікті 4 бұрышты етіп жұқалап жайып шығатын боламыз. Алғаш рет осы вергунойды енемнен естіген болатынмын. Ол кісілердің балалық шағының дәмі болса керек, маған бір күн жасап беруін өтінген болатын. Сол жасағаннан кейін маған дәмі де, рецепт те өте қатты ұнағандықтан сіздермен бөлісуді жөн көрдім. Сондықтан видеоны соңына дейін қарап, маған қолдау көрсетулеріңізді сұраймын. Осылай 4 бұрышты етіп жайып алғаннан кейін пышақпен ұзынша бөліктерге бөліп аламыз. Араларын осылай жақын етіп кессеңіздер, менікі сияқты майда вергунойлар шығады, ал егер одан ірі болғанын қаласаңыз, араларын алшақтау етіп кесесіздер. Кейін осылай тағы да қиғашынан кесіп шығамыз, яғни бізде ромбиктар шығу керек. Әр ромбиктің ортасын дәл осылай кесіп шығамыз. Кейін осы тесіктен ромбиктің бір шетін ортасы арқылы айналдырып, осындай форма жасап аламыз. Хворостың формасына ұқсайды. Егер ромбик болғанын қаламасаңыз, 4 бұрышты қылып жасасаңыздар да болады. Табаға жеткілікті түрде май құйып қыздырамыз және дайын тұрған қамырларымызды салып, екі жағын қызартып пісіріп аламыз. Достар, қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қоса отырыңыздар. Ол үшін менің каналыма тіркеліп, колокольчик батырмасын басыңыз. Сол кезде менің видеоларымды бірінші болып көретін боласыздар. Осылай барлығын пісіріп алғаннан кейін толықтай суытамыз. Суығаннан кейін осылай сахарный пудра сеуіп, дастарханға сұна берсек болады. Өте дәмді шығады және оңай жасалады, сондықтан міндетті түрде жасап көріңіздер. Рецепт ұнаған болса және соңына дейін көрген болсаңыз, менің каналыма тіркеліп алыңыз. Бұл жерден сіздер көптеген рецепт таба аласыздар және лайк басып комментарий қалдыруды да ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын.